Жүсіптің бұл жолғы шығарылымында Атырау қаласында өткен қазақ күресінен Қазақстан чемпионатының 2-ші және 3-ші күнгі белдесулер туралы айтатын боламыз. Екінші жарыс күнінде 48 келіден бастап 78 салмақтан жоғары салмақ дәрежесінің жеңімпаздары анықталды. Алматы қаласы және Қызылорда облыстарының палуандары өздерінің қарсыластарын артқа тастап, ақтық сынға жетіп келді. Екі палуан да осал емес, кездесінің басынан ширақ қимылдаған Ниетбай Дәулет қарсыласы Төлепов Бекжанға жеңіске жетуіне жол бермеді. Нәтижесінде алматылық палуан жеңімпаз атанды. 55 келі салмақ дәрежесінде осы чемпионат Қазақстанда өнер көрсеттім. Финалмен 6 кездесу өткіздім. 6 кездесудің ішінде Азия чемпионы тұтқышы Нариман 3-ші айналымда шықты. Өте жақсы белдесулер болды. Осы финалда Төлеп Бекжан атлық қызылордалық палуанмен шықтым. Былтыр есе жіберген болатын, биыл Аллаға шүкір соны қайтарып ел чемпионы атандым. Енді Жайық жағасындағы шаһарда өткен ел чемпионатының төрешілердің қызметімен, бапкерлердің жаттықтырушылары мен балуандардың оң бағасын алып үлгерген бейне бақылау жүйесі туралы тарқатып айтсақ. Әр белдесуде төрешілермен қатар арнайы камералар арқылы бас төреші бақылап отырады. Егер жаттықтырушылар ортадағы төрешінің шешіміне күмән келтірсе, түймешені басып төрешілер алқасы бейне бақылауға жүгінеді. Бұл жүйе әр әдіспен балуандардың барлық қимыл әрекеттеріне әділ баға беру үшін бүгінде ел ішіндегі жарыстардың айнымас бір бөлігіне айналды. Жарыс өте жақсы деңгейде өтіп жатыр. Төрешілер, жаттықтырушылар барлығы ескерту беріліп, барлығы нормально камерадан қарап, бәрін тап-таза беріп отырып. Спортшылардың ренжитін орындары жоқ. Барлығы камерадан қаралып тұр. Қақшы тап-таза беріп отыр. Сонымен 60 келі салмақ дәрежесінде Жамбыл облысының өкілі Сүлеймен Елнұр Алматы қаласының жампозы Марат Нығматұллаевтан жамбас ұпайымен басым түсіп, өз салмағының үздік атанды. Қос спортшының бұған дейін бірнеше мәрте Қазақстан чемпионаттарында жолдары түйіскен. Әр белдесудің өзі қиын болды. Жартылай финалдың алдындағы белдесулер, финал өте қиын болды. Аллаға шүкір, бұйырғаны қалауымен чемпион болып отыр. Айта кетейік, Атырау қаласында қазақ күресінен Қазақстан чемпионаты алғашқы рет өткізілді. Соған қарамастан ұйымдастыру деңгейі жоғары. Жарысқа келген қонақтардан бастап, спортшыларға дейін барлық жағдай жасалынған. Бұл чемпионат бізде ерекше деп айтатын себебі, Атырау облысының тарихында қазақ күресінен ел біріншілігі бірінші рет өтуде. Сол себептен қолымыздан келгенше келген қонақтардың көңіліне шығу үшін бар мүмкіншілікті жасадық. Залдың безендірілуі, қойылған LED экрандар, қайталану үшін көрсетілетін құрылғылардың бәрін осы келушілердің деңгейін жоғары көрсету үшін бәрін жасақтадық. Жарыстың үшінші күні бос кілемге арулар шықты. 48 келі салмақ дәрежесінде Атырау облысының намысын қорғаған Айгерім Түреғожина Алматы облысының қызымен белдесті. Кездесудің басынан бастап өзінің әдістерін қолдан алған Айгерім Түреғожина қарсыласын айқын басымдылықпен ұтты. Бірінші белдесу бос болдым, және нәтижесінде 3 белдесу өткіздім. Ең қиын болғаны жартылай белдесу болды. Ақтөбенің қызы Азаматова Назерке. Жалпы жасты қыздар жас, мықты қыздар. 22 келіде өз топтарында оза шапқан Жамбыл облысының бұрымдысы Аружан Адасхан, павлодарлық Жанар Билялывамен финалда кездесіп, бұл жолы жамбылдық арудың мерейі үстем болды. Бүгінгі жарыста жеңімпаз болдым, өте қуаныштымын.
Осы неге дейін 3 белдесу өткіздім. Әрине барлық соперницам қиын болды, оңай ешкім емес, бәрі дайындық үстінде келген. Қуаныштым бүгін орында жеңімпаз болғаныма. Мен тек қазақ күресімен емес, дзюдомен, самбомен және осы қазақ күресі үш күресімен күресемін. Атырау қаласында өткізілген қазақ күресінің ерлер мен әйелдер арасындағы чемпионат өз мәресіне жетті. Ал қорытынды есеп бойынша Жамбыл облысы 4 алтын мен 1-ші орынға ие болса, 2-ші орынды Шымкент қаласы иеленді 2 алтын мен. Ал үздік үштікті Алматы қаласы түйіндеді. Жеңіс күндерде жолыққанша, Қазспорт телеарнасы қосулы болсын.